Қайырлы күн, ана тілін ардақтар тіл жанашырлары. Армысыздар, өрліде асқақ рухты тәуелсіз елінің жас ұландары. Қазақстан Республикасы халықтарының тілдер күніне арналған салтанатты жиынды ашық деп жариялаймыз. Қайта туды қазағымның айбыны, күннен күнге асар мекен айбыны. 70 жылда өтті талай кешуден, қатар көріп шаттық табыс қайғыны. Қазақпын мен, қазақтың бөлшегімін, қажетіне басқаның мөлшеміні. Қазақ деген жалғыз ұлт мен боламын, енді міне жетеді көпке үнім. Ана тілі әр адамның өз ұлтының, жан дүниесі мен мәдениетінің ғасырлар бойы жиған рухани азығынан нәр алатын кіндік тамыры. Біздің ана тіліміз қазақ тілі. Ол тек отбасы, ошақ қасының ғана тілі емес, мемлекеттік тіл. Қазақ халқы бар тарихын көшіп жүріп өткізсе де батпаққа батырмай, құмға шашпай, жұртына қалдырмай, шабындыға алдырмай барлық жиылаған сөз байлығын, күйі мен жырын бізге жеткізді. Толғауы 90 қызыл тіл, сөйлеймін десең өзің біл. Өмірге келдім, анамды көрдім, деді ол жаным, арағатаным, самал боп жетіп, жырымен ертіп, үйретті тынбай бал тілін әнін, анамның тілі, ай күнім менің, анамның тілі, ай күнім менің, сүйемін байтақ, келімді туған, сүйемін мәңгі, өмірді думан. Қазақ тілі қазақтың ана тілі, бірақ оған атамас бас еді. Қазақ тілі қазақтың дара тілі, кейбіреулер түсінбес қасиет. Кейбіреулер өз тілін бұрмалайды, орыс тілі сіңген ғой санамызға. Неге олар тілім деп қуанбайды, шынымен де басқа болып барамызға. Қазақ тілім, бабам тілім, сол тарих сенің менің абыройым. Ана тілім, жүрегісің анамның, жүрек ана мен өзіңнен жаралдым. Сағат сайын саулығыңды тілеймін, сенсіз мына керегіне қаламын. Сенің әрбір тынысыңмен күн кешем, сен арқылы тіршілікпен тілдесем. Ел бетіне қалай түсу қараймын, ана тілім, егер сені білмесем. Сенің арқаң дүниеден сұрықсам, сенің арқаң жүзіп ішсем тұнықтан. Туған анамды ұмытқаным емес пе, ана тілім, егер сені ұмытсам. Бақтым Мұқағали мақтай, ең бірінші бақтым халқым мен, соған берем ойымның алтын кенін. Ол бар болса мен бармын, қор болмаймын, қымбатырақ алтыннан нарқым менің. Ал екінші бақтым тілім менің, тас жүректі тіліммен тілім дедім, кейде дүниеден түңілсем де, қасиетті тіліммен түңілмедім. Бақтым бар үшінші отан деген, Құдай деген кім десе отан дерем, оты сөнген жалғанда жан барсың ба, ойланбай-ақ келдағы оталмын. Үш бірдей бақтым бар алақанда, мені мұндай бақытты жаратар ма? 3 күн нұрын төгеді аспанынан, Атырау, Алтай, Арқа, Алатауға. Деген алып мұхитты бөтерең, піспегі толқын шашқан күбі ерең. Қадірін тілдің sıra сақаулардан, көзіне жас алып күбірлеген. Тіл деген жарық жұлдыз аспандағы, арманның қиял жетпес баспалдағы. Қадірін тілдің sıra мұлқаулардан, көңілінен ұшпай қалған қасқалдағы. Тіл деген адастырмас темір қазық, өрісі магнитінің өмірге азық. Қадірін тілдің sıra кереңдерден, сөйлеуді арман еткен көңіл жазып. Тіл Абылай Ораның дербестікке бастаған, тіл Махамбет Бұраған 8 сері қостаған. Тіл Сарыарқа сажылау, Құрманғазы Тәттімбет, тіл туған жыр Ақжайлау, Ақсұтпен сіңген ақ. Тіл Мұхтарды тудырған, бізді бар қалам, тіл жанымды туғылған, жеткен жүзге сайраған. Сер салсам мағжан сөзіне, аңқып тұр талай азабын, өз қолын жетсе өзіне, тілімді тұғырлы қазағым. Мемлекетіміз тұғырлы, тәуелсіздігіміз ұғырлы болсын. Ана тіліміздің мәртебесі асқақтай берсін. Ата-бабадан қалған асыл мұра тілді құрметтеу бізге аманат. Осыны әрдайым есімізден шығармайық. Ана тіліміз тек биіктерден көрініп, өркендей берсін,
салтанатты жиынды жабық деп жариялаймыз.